Абай Құнанбайұлы 37-ші қара сөзі. Адамның адамшылығы істі бастағандығынан білінеді, қалайша бітіргеннен емес. Көңілдегі көрікті ой ауыздан шыққанда өңі қашады. Хикмет сөздер өзімшіл наданға айтқанда көңіл уанғаны да болады, өшкені де болады. Кісіге біліміне қарап болыстық қыл, татымсызға қылған болыстық адамды бұзады. Әкесінің баласы адамның дұшпаны, адамның баласы бауырың. Ер артық сұраса да ағза разы болады. Ез аз сұрар, тартылтып берсең де разы болмас. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылдықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Сократқа у ішкізген, Иона аркты отқа өртеген, Ғайсаны дарға асқан, пайғамбарымызды түйенің жемтігіне көмген кім? Ол көп. Ендеше көпте ақыл жоқ. Ебін тап та жөнге сал. Адам баласын замана өстіреді. Кімде кім жаман болса, замандасының бәрі виноват. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер едім. Дүниеде жалғыз қалған адам, адамның өлгені. Жапашылықтың бәрі соның қасында. Дүниеде бар жаман да көпте, бірақ қызық та ермек те көпте. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды. Жамандықты кім көрмейді, үмітін үзбек қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседен баян жоқ екені рас. Жамандық та қайдан баяндап қалады дейсің. Қары қалың қатты қыстың артынан көгі қалың, көлі мол жақсы жаз келмеуші ме еді? Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза қуаты артында болғаны. Егерде аузынан қара қан ағызса, домбыт мақтаншақ, я қорқақ. Қуанбақтық пен бақ мастықтың үлкені. Мыңнан бірі кісі ақ. Ашпайтұғын ақылы бойында қалады. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Биік мансап, биік жартас, ерінбей еңбектеп жылан да шығады. Екпендеп ұшып қыран да шығады. Жікшіл ел жетті мақтайды. Желөкпелер шын деп ойлайды. Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер. Кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Бақпен асқан патшадан, мимен асқан қара артық. Сақалын сатқан кәріден, еңбегін сатқан бала артық. Тоқ ілінше адам сайтаны, қарекетсіз сопы монтаны. Жаман дос көлеңке, басыңды күн шалса, қашып құтыла алмайсың. Басыңды бұлт шалса, іздеп таба алмайсың. Досы көппен сырлас, досы көппен сыйлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Қайратсыз ашу тұл, тұрлаусыз ғашық тұл, шәкіртсіз ғалым тұл. Бағың өшкенсе, тілеуіңді ел де тілейді, өзің де тілейсің. Бағың өскен соң, өзіңді ғана тілейсің. Абай Құнанбайұлы 39-шы қара сөзі. Рас, бұрынғы біздің ата-бабаларымыздың бұл замандағылардан білімі, күтімі, сыпайылығы, тазалығы төмен болған. Бірақ бұл замандағыларын артық екі мінезі бар екен. Ендігі жұрт ата-бабаларымыздың мінді ісін бір-бірлеп тастап келеміз. Әлгі екі мінезін бір жола жоғалтып алдық. Осы күнгілер өзге мінезге осы өрмелеп ілгері бара жатқанына қарай, сол аталарымыздың екі ғана тәуір мінезін жоғалтпай тұрсақ, біз де ел қатарына кірер едік. Мінез жоқ болған соң, әлгі үйренген өнеріміздің бәрі де адамшылыққа ұқсамайды, сайтандыққа тартып барады. Жұрттықтан кетіп бара жатқанымыздың бір үлкен себебі сол көрінеді. Ол екі мінезі қайсы десең, әуелі ол заманда ел басы, топ басы деген кісілер болады екен. Көші қонды болса, дау жанжалды болса, билік соларда болады екен. Өзге жұрт, қара жұрт, жақсы жаман өздерінің шаруасымен жүре береді екен.
Ол елбасы, топ басылары қалай қылса, қалай бітірсе, халықта оны сынамақ, бірден бірге жүгірмек болмайды екен. Қой асығын қолыңа ал, қолайыңа жақса сақа қой. Басыңа би болсаң, манар тауға сыймассың. Басалқыңа бар болса, жанға отқа күймессің, деп мал айтып тілеу қылып, 2 тізгін 1 шылбырды бердік саған. Берген соң қайтып бұзылмақ түгіл, жетпегеніңді жетілтемін деп, жамандығын жасырып, жақсылығын асырамын деп тырысады екен. Оны зор тұтып, әулие тұтып, онан соң жақсылары да көп азбайды екен. Бәрі өз бауыры, бәрі өз малы болған соң, шынымен жетесінде жоқ болмаса, солардың қамын жемей қайтеді. Екіншісі, намысқор келеді екен. Ат аталып, аруақ шақырылған жерде ағайынға, өкпе араздыққа қарамайды екен, жанын салсады екен. Өзіне ар тұтқан жаттан зар тұтады деп, аз араздықты қуған көп пайдасын кетірер деп. Ағайынның азары болса да безері болмайды деп, 6 ала ауыздағы кетеді, 4 түгел болса төбедегі келеді десіп, жол қуған қазынаға жолығар, дау қуған пәлеге жолығар десіп. Кәнекей, енді осы 2 мінез қайда? Бұлар да арлылықтың, намыстылықтың, табандылықтан келеді. Бұл арадан айрылдық. Ендігілердің достығы бейіл емес, алдау, дұшпандығы киіс емес. Не күндестік, не тыныш отыра алмағандық.